неге біздің шоколад жегіміз келе береді бәріңізге ассалаумағалейкум сіздермен керек арнасы ал сіз шоколадты жиі жейсіз -жи бе дәл қазір комментарийге жаза кетіңіздер егер сіз шоколад жегіңіз келсе демек күйзеліс нормадан тым жоғары деген сөз шоколад бұл антидепрессант сондықтан сіз өзіңізге көңіл бөліп жүйке жүйесін тынықтыруды ойлаңыз егер сізді бәліштер мен тәттілер қызықтырса бұл көмірсулардың жетіспеушілігін білдіреді тәулік бойы көмірсуларды жеткілікті мөлшерде тұтынуды үйреніңіз диетаға дәнді дақылдар макарон қоңыр күріш пен жемістерді енгізуді ұмытпаңыз егер сіз жаңғаққа қомартсаңыз, ағзаға е дәрумені қажет қоспасыз шекі жаңғақтарды таңдаңыз үстіне тұз карамель немесе шоколад қоспасы болмағаны абзал бадам кешу грек жаңғағын таңдағаныңыз дұрыс егер сіздің сүтке немесе сүт өнімдеріне аңсарыңыз ауса рационыңызда кальцийдің жеткілікті екеніне көз жеткізіңіз мұндай жағдайда сүзбе йогурт ірімшік және күнжіт сіздің негізгі көмекшілеріңіз бола алады егер сіз балық жегіңіз келсе бұл ағзада а және д да дәрумендерінің жетіспейтіндігі туралы сигнал бергені аптасына бірнеше рет күн астында серуендеп теңіз өнімдерін жеп көріңіз балық ми мен жүйке жүйесіне өте пайдалы кофе ішуге деген құштарлық денені ояту қажет болғанда ғана пайда болмайды кейде бұл ақуыздың жетіспеушілігінің белгісі ет балық және теңіз өнімдері күнделікті рационыңызда болуы керек ағзаңызды мұқият тыңдаңыз уақытында оның сигналдарын тануды үйреніп денсаулықты сақтауға мән жүріңіздер құрметті көрермендер видеоларымызды соңына дейін көріп жүргендеріңізге алғыс білдіреміз денсаулығыңыз мықты болсын